Қазақстанда биыл жасыл экономика жобаларын қаржыландыратын венчурлық қор құрылды. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметіндегі брифингте Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингінің басқарма төрағасы Қуандық Бишімбаев хабарлады. Оның сөзінше, қорды құру туралы Ислам даму корпорациясымен тиісті келісімге қол қойылған. Бастапқыда қордың қаржы көлемі 50 миллион ақш доллар болады. Бұл қаржыны технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттік пен аталған корпорация бөліп отыр. Осылайша жасыл экономиканы дамытуға арналған жобалар осы қордан қаржыландырылады. Сұраныс артқан жағдайда қордың көлемін 100 миллион долларға жеткізу көзделіп отыр. Жиында президент жолдауында айтылған қаржы секторын дамытудың жаңа тұжырымдамасы да сөз болды. Бишімбаевтың сөзінше, холдинг құрамындағы қаржы институттары да бұл тапсырма төңірегінде нақты жұмыстарды қолға алған. Одна из главных задач, которую мы ставим для себя, біздің басты мақсаттарымыздың бірі қолжетімді және ұзақ мерзімді несиелер беру тетіктерін ұсыну. Индустрияландыру бағдарламасының екінші 5 жылдығына біз холдинг ретінде 1,5 триллион теңге тартуды мақсат етіп отырмыз. Ол үшін холдинг қорындағы капиталдарды тиімді пайдаланып, кіріс әкелу тетіктері жасақталуда.